кештің алтыншы жекпе-жегі. Абдукамолов, Абдулазиз көк бұрышта, Өзбекстан қызыл бұрышта. Әбішев бек болады. Қазақстан жартылай жеңіл салмақтағы жекпе-жек. Жалпы көрсеткіштері өте ұқсас. Алғашқы раунд. Сәл техникалық кідіріс бұл жерде. Бәлкім түсінуімше, иә, канвастың бетінде су қалған екен. Алғашқы раунд. Солақай. Әбішев Бекболат. Әрине, алғашқы секундтарда бір-бірлерінің мүмкіншіліктерін бағалайтын болады. Зерттеп, кімнің қандай тактикамен шыққан көзін. Ой, тамаша. Мидл кик алмасып үлгерді, бірақ бұл жерде Бекболаттың соққы сауыр болған сияқты. Абдулазизге қарағанда. Бекболат активно прессингует, давит своего оппонента. Да, классика. Казар оверхенд лақтырып көп жетті бірден. Отличная обманка сразу же, но не удалось пока что оформить тейкдаун. Что здесь произошло? Кажется, жалдыра берге болады соққыны. Пропустил коленом, кажется, в корпус, да? В клинче. Олайда, бұлайда айналып қазір. Ооо, пытается восстановиться после пропущенного удара. Абдулазиз. Абдукамолов. Тамаша, ал Абдулкамолов бұл жерде ең алдымен демалу алуға тұрсады, қалпына келу алуға тұрсады. Тың бір қорғанысқа кетеді әрине, қазір бұл жерде қарсыласына түк жасатпай тұрып алса болды басты мақсаты. Тамаша, дзен өте жақсы қолданып отыр. Бекболат Әбішев. Және партерде де өте сауатты қолдады. Ой, что произошло? Постарты, а, остановил поединок. Абдукамолов сам Абдукамолов. Белгі берді рефериге. Ал бұған не себеп болды? Возможно, как раз таки колено, которое пропустил. Наверное, после этого до сих пор не восстановился. Все-таки такой тяжелый был удар по печени. От Абишева Бекболата. Я был сол. Демен денеге жасалынған соққының салдары болу әбден мүмкін. Біраз қысым көргеннен кейін. Өзі де түсінген болу керек. Әрине, бойда адреналин. Ұрып тұрған кезде жарақатты сезу бірден болмайды. Бірнеше секунд уақыт өткеннен кейін енді өзінің жарақат алып қалғанда түсінген сияқты. Абдулазиз Абдукамолов, Бекболат Әбішев осылайша 3-0 деген рекордың иегері. Алғашқы раунд техникалық нокаут. В этом поединке победу техническим нокаутом одержал Бибатоп Тим Шымкент Бекболат Әбішев, Қазақстан.